Қостанайда бір ай ішінде 51 рет ереже бұзған жүргізуші ұсталды. Жоғары жылдамдықпен жүйткіген 25 жастағы жігіт 1 миллион 500 мың теңге айыппұл төлейді. Ереже ескермейтін жүргізуші қорғау мобильді қосымшасы арқылы анықталған. ВАЗ-2114 автокөлігін тізгіндеген азаматтың сақтандыру полисі мен техникалық тексеруде жоқ болып шықты. Полиция қызметкерлері темір тұлпарда арнайы айыппұл тұрағына қойды. Облыс орталығында көлік жылдамдығын қадағалайтын 53 жүйе орнатылған. Жыл басынан бері аймақта 55 мыңнан астам жол қозғалыс ережесі бұзылғаны анықталып отыр. Жол ережесін өрескел бұзған өңір тұрғынына қомақты айыппұл төлеу туралы ұйғарым шығарылды. Сонымен қатар сақтандыру полисі мен көліктің техникалық тексеруі болмаған үшін әкімшілік хаттама толтырылды.